Амансыздар ма, эфирде сұхбат. Бүгін біздің студиямызға Сенімен болашақ атты Республикалық қоғамдық бірлестіктің Астана қаласындағы филиалының басшысы Шерхан Арапбай мырза келіп отыр. Қош келдіңіз. Қайырлы күн, Әлия ханым. Қош келдің. Сіздер осы жақында үлкен республикалық семинар өткіздіңіздер. Енді мақсаттарыңыз мына қоғамда саналы ата-ананы қалыптастыру, иә? Ең бастысы енді саналы ұрпақ тәрбиелеу, жаңа ұрпақтың моделін қалыптастыру болса керек. Дәл қазіргі кезде сіздің ойыңызша біздің қоғамдағы ата-ана мен бала арасындағы қарым-қатынас қандай деңгейде? Көңіліңіз тола ма жалпы? Ата-ана өзінің баласына қаншалықты көңіл бөліп отыр? Өте мазмұнды сұрақ, және де біздің негізгі жұмыс процесімізде алға қоятын маңызды мақсатымыз. Қоғамдағы саналы ата-ана мәдениетін қалыптастыру. Енді оны қалай қалыптастырамыз? Саналы ата-ана деген кім? Осыған тоқтала кетсек, саналы ата-ана деген бала тәрбиесінде сезімтал және де жауапкершілікті бар ата-ана. Ал енді бүгін таңда біз әрбір ата-анамен жұмыс жасау үшін, қоғамда жұмыс жасау үшін ең бірінші біз ол дүниелерге конструктивті түрде зерттеу жұмыстары арқылы келеміз. Бұл бағыттар бойынша біздің бүгін таңда 3 жылдың көлемінде қоғаммен қалай жұмыс жасаймыз және саналы ата-ана мәдениетін қалай қалыптастырамыз деген сауалдарға сұрақтар іздеу арқылы және олармен кездесулер арқылы мынандай тұжырымға келіп отырмыз. Бүгінде ата-ананың бала тәрбиесіндегі педагогикалық, психологиялық біліктіліктерін арттыру өте маңызды екенін көріп отырмыз. Бұл нені береді? Қоғамдағы бала тәрбиесіндегі мәселелердің алдын алу жұмыстарын жасауға береді. Дәл осы секілді біз бүгінгі таңда 16 филиал Қазақстан төңірегінде жұмыс жасап келеміз. Және де бүгінге дейін 250 мыңнан аса ата-анамен жұмыс жасап, 6 мыңнан аса семинар жүргізіп, және де 146 мың ата-ананың мүшелік құрайды. Және бүгін Қазақстан бойынша 2800-ден аса серіктестермен 250-ден аса эксперттер тығыз жұмыс жасап келеміз. Соның нәтижесі қандай енді? Қазір сіздердің алдарыңызда портрет бар шығар, қазіргі ата-ананың. Оның сипаты қандай қазір? Ата-ана қандай? Ата-ана портретін жасау үшін де біз 5 бағыт бойынша жұмыс жасаймыз. Ең бірінші бағыт бізде ой айту емес, ой ояту. Ең бірінші ата-анадың жаңағыдай психология біліктіліктерін және оның бала тәрбиесіндегі білімдерін арттыру бойынша. Екінші жағдайда бізде өзіңді тап, өзегіңе орал. Яғни алаш зиялыларының бала тәрбиесінде педагогикалық білімдерінің барлығын ата-аналар тарапына насихаттау. Және де тілмен емес, тірлікпен іс қылу. Осы тарапта біз әлеуметтік зерттеулер жүргіземіз. Әлеуметтік зерттеулер нәтижесінде ата-ананың портретін береді, жаңа сіз айтқандай. Ол портрет қалай анықталады? Екі тарапты сұрақтар қою арқылы. Яғни әр өңірлерде 16 филиалымыз бар. Сол өңірлер арқылы ата-аналардың арасында онлайн сауалнама жүргізген болатынбыз. Сауалнама нәтижесінде не берді? Өңірлердегі ата-ананың портреті. Бүгінгі таңда бала тәрбиесін қалай көреді, және де баламен қарым-қатынасында қандай қиындықтар бар, және де баламен тиімді уақыт өткізуді қалай түсінеді. Осы үш бағыт бойынша біз зерттеуіміз жүргізгенбіз. Оның барысында біз көріп отырмыз оңтүстіктегі ата-аналар, солтүстіктегі ата-аналар, батыстағы ата-аналар, және де орталық шығыстағы ата-аналар сан түрлі портрет көрсетіп отыр. Яғни оның әрекеті сол жердегі ата-ананың ментальдығы. Жеткіштер бойыншасында қай өңір алда, қай өңір кенжелеп отыр? Алда немесе кенжелеп деп айта алмаймыз, бірақ әр қайсының түсінігінде, былай айтатын болсақ, көп уақыт өткізу деген секілді. Балаға тиімді уақыт өткізу бағытында біз көріп отырғамыз оңтүстік аймақтар мен солтүстік аймақтарын салыстырған кезде, солтүстік аймақтарда көбірек тиімді уақыт өткізу процесі алға тартылып отыр. Оны қалай тиімді уақыт дегенді қалай түсінеді деген кезде ата-ана былай ойлайды. Мен баламен бірге дүкенге бардым, автокөлік жууға бардым, немесе жаңағындай туыстарының үйіне бардым, мен баламен уақыт өткізіп жүрмін, яғни баламды өзімен бірге алып келіп жүрмін. Ал енді баладан сұраған кезде бала айтады, мен бұл тарапта ата-анам дүкенге бару үшін сопровождение жасадым, яғни еріп бардым, жаңағындай автомобильге бару үшін немесе қонаққа барған кезде мен бірге ата-анамды апардым ілесіп. Ал мен үшін баламен, ата-анамен тығыз уақыт өткізу, бұл бірге ойнау, бірге сөйлесу, кешкісін сабақтан келгеннен кейін менің жағдайым сұрау,
осындай дүниелер. Яғни балалардың көп жағдайда көңілі толмайды, ата-ананың уақыты бөлетін аздық етеді олар. Балалардың ойынша, қалауынша осындай болып отыр. Осы арқылы біз ата-ананың жаңандай портретін шығару арқылы, осы мәселелерді ата-анаға естірту арқылы, және де баламен қалай тиімді уақыт арнау керек екен, баланың сұраныстарын қалай жабуға болады екен жөнінде конструктивті решениелерді беріп отырмыз. Сонда сіздер қандай нақты шешім ұсынасыздар? Мысалы, сізбен бізді қазір тыңдап отырған ата-ана болса, баласына жаңағы саналы ұрпақ ретінде қалыптастыру үшін толыққанды уақыт бөлу мөлшері қандай болу керек, және сапалы уақыт өткізу дегеніміз не? Жаңа айтып өткендей, сапалы уақыт өткізуіміз баламен бірге өткізілетін уақыттар, яғни баланың қызығушылығына бөлінетін уақыттар. Бала қандай ойын ойнап отыр, бірге отырып ойнау. Бала қандай қызығушылықтары арқылы сайыстарға барады, бірге қолдап бару. Және де балаға кешкісін келгеннен кейін күнің қалай өтті, және де не қызықтарды көрдік, яғни оның өмірінде болған жағдайларға қызығушылық таныту. Осы дүниелер, яғни ол үшін бір аса педагог, немесе аса психолог болудың маңызы жоқ. Және де бүгін таңда біз көріп отырмыз, клиповый мышление дейміз ғой, бала тез ақпарат алады, тез оны меңгереді. Және ұмытып қалады емес, тез ауысады ақпаратты. Сол себепті баламен таңнан кешкеден 24 сағат отырудың маңызы жоқ. Баламен 30 минут болмаса 1 сағат болу керек деген бір алгоритмдер жоқ. Ең бастысы баламен осы сұрақтар аясында 5 минут бірге болу, ең кемінде балалармен. Бұл баланың жаңандай уақыт бөлінуі. Және де бала мынандай не істемейді, таңертең ғана келем, болмаса кешкісін ғана келем емес. Балаларымыз, мысалға менің үйімде 3 жасар қызым бар. Ол өзі бір нәрсені, жаңалықты көрсе, немесе бір ойын қызығушылық болатын болса, мен қасыма келеді. Сол кезде мен не істеймін, телефонда отырып кейін семен ойнайым емес, баланың сол уақыттағы 2 минуттық қызығушылығын бірге жасау. Бала басқа ойынға алмасып, ары қарай кете береді. Бұл жерде, былай айтатын болса, уақытты жоғалтпау керек. Баланың ең бірінші қызығып келе жатқан кездегі уақытын арнау. Мен осы тарапта мынандай нәрсені, бір тарихи ақпарат айтып кеткім келеді. Шәкәрім Құдайбердіұлының өмірбаянын қарайтын болсақ, Шәкәрім Құдайбердіұлы дейді да, баламен қарым-қатынасында мынандай бір керемет нелер меңгерген дейді. Яғни қаншалықты еңбек жазып отырса да, балалар айналасында жүрген кезде қойыңдар немесе шығыңдар деп айтпаған дейді. Бала үстіне келіп ойнап жатқан кезде бірге ойнаған, баланың ойыны қызығып болғаннан кейін шығарып қайтадан ары қарай жұмысын жасаған дейді. Бүгінгі таңда 100 жыл бұрын жасаған Шәкәрім атамыздың бір. Яғни біздің өзіміздің жаңағы ұлттық құндылықтарымыз, дәстүріміз бар ғой. Біз қазір мына жаңа модельдерге қарай жүгіреміз де, өзімізде бұрыннан қалыптасқан ата әжеміздің тәжірибесін бір ұмытып кеткендейміз. Мысалы, олар да белгілі бір дәрежеде таңертең бала ояна салысымен, кешке жақын жататын кезде жаңағы ертегілерін айтып деген сияқты үнемі баланың қасында болып, бір өзінің бойындағы құндылықтарды сіңіруге тырысты ғой. Жаңағы дәстүр жалғасу үшін. Ал қазіргі кезде енді өкінішке қарай бұл жерде әлеуметтік жағдай да әсер етпей қоймайды. Көптеген ата-аналар таңертең баласын ұйықтап жатқанда көреді. Әсіресе ер адамдар, кешке жақын тағы да үйге дегенде бала ұйықтап жатады. Осы үйістіп жүрген кезде баланың қалай 18-ге толғанын білмей қалады өкінішке қарай. Осындай жағдай ол енді орташа жағдай, орташа кез келген отбасының жағдайында бар деп ойлаймын. Оны жасыратын түгі жоқ. Жасыратын түгі жоқ. Расында да менің өзім кейбір кезде жұмыс басылық кездесулер деп үйге кеш келіп қалатын жағдайлар болады. Бірақ кейбір кезде бала ұйықтап атады, кейбір кезде бала күтеді, оны күнделікті уақыт бөлу деп айта алмаймыз жаңағындай. Айтады ғой, молдан айтқан істе, істеген істеме деп. Өзіміз осындай болу керек, мындай болу керек деп жүріп, бірақ бүгінгі әлеуметтік жағдайға да аса мән беру керек деп ойлаймын. Яғни сенбі күні мен үшін отбасылық дәстүр, сенбі күні уақытым болмаса, жексенбі күні отбасыма арнау. Яғни балалармен бірге площадкада ойнау. Ол үшін барып неге апару маңызды емес. Үлкен сауда орталығына апарып, ертіп ойнату, немесе әркім әрқалай мүмкіндігінше көреді. Бірақ бірге ойнау, баламен бірге шығып, онымен бірге доп қуса доп тебу, ол да балаға уақыт өткізу деп арнайды. Сіздер осында республикалық семинарда саналы ата-ана мәдениетін қалыптастыру жолында қоғам мен мемлекеттің синергиясы болу керек деген мәселені де көтердіңіздер. Осында қандай болу керек? Енді осындай бір қоғамдағы келеңсіздіктерді, уақыттың тапшылығын, әлеуметтік жағдайдың нашарлығын ескере отырып, біздің мемлекет ата-аналарға қандай да бір жағдай жасау керек пе? Қалай ойлайсыз?
енді біздің мемлекет деп айтамыз, бірақ барлық от, барлық процесс, тәрбие процесінің барлығы және де болашақ қоғамның қалыптасуы да бұл отбасыдан бастау алады. Отан, кіші от, отбасы дейміз. Сол себепті бұл жерде біз қоғам есебінде ата-ананың біліктіліктерін арттыруға мүмкіндіктер жасау. Оны қалай арттырамыз? Яғни, бүгін таңда біз зерттеулердің нәтижесінде көріп отырмыз, тек ата-ананың педагогикалық, психологиялық біліктіліктерін төмендігі емес, оның финансылық төмендігі, сауаттылығының. Қаржылық сауаттылық жоқ, сауаттылығының төмендігі. Құқтық сауаттылық төмен. Құқтық сауаттылық төмендігі. Енді біз төмен-төмен деп тек айта бермейміз, бірақ осыны қалай деңгейде арттыруға мүмкіндік жасай аламыз деген жұмыстарды атқару. Осының нәтижесінде біз жаңа айттық қой, зерттеулер жүргіздік, зерттеулердің барысында жаңағыдай жобалар жасадық. Әр өңірде жоба жасаған болатынбыз. Жаңағыдай алдыңғы 2022 жылы 5 жоба жасағанбыз. Бұл жерде біздің негізгі жобамызда 450-ден аса ата-ананы қамтып, ол ата-аналардың бала тәрбиесіндегі жыныстық сауаттылықтарын арттыру. Баланың 0 жасынан 18 жасқа дейін жыныстық сауаттылығын қалай арттыру керек, яғни репродуктивті тәрбиені қалай беру керек, оның жеке қауіпсіздігін және де оның жеке шекарасын қалыптастыру. Екінші бір жағдайда баланың тұлға болып қалыптасуында қандай әрекеттер жасау керек осы жөнде. Және де балалардың жаңағындай дизайн жизнь дейміз. Өмірдің дизайны. Иә, әлеуметтік осал топтағы балалардың ата-ана рухани, әке рухани ана болу бағыты бойынша қалай қолдау көрсету керек. Осы тарапта бізде бір керемет кейс бар. Павлодар өңірінде, яғни балалар үйіндегі 16 мен 23 жастағы балалар үйіндегі балаларды жаңағындай не істеу үшін қоғамдағы азаматтар өздері рухани әке, рухани ана болып, сол өңірдегі білім басқармасы, жаңағы управление, жаңағы ішкі саясат дейміз, солармен бірлесе отырып, біздің сенімен болашақтың жанашыр ата-аналары барып жұмыс жасаған болатын. Сол жұмыстардың нәтижесінде әрбір әке, әрбір ана оларға жаңағыдай не болды? Рухани әке, рухани ана болды. Бірге кешкісін сенбі күні футбол ойнайды, волейбол ойнайды. Оның нәтижесінде біздің Павлодар өңіріндегі филиалдың басшысы өзіне бүгінгі таңда 2-10 жасөспірім, 16 жастағы қызды отбасына жаңағыдай асырап алып отыр. Бұл да бір жақсы үлгі, иә, былай қарап. Бұл да бір жақсы үлгі, себебі сенімен болашақтың негізгі мақсатының бірі қоғамдағы осы мәселелердің алдын алу, болдырмау. Ал болдырмау үшін біз әрбір азаматтық, жаңа айттық қой, мемлекеттік деңгейде бірге синергия жасау барысында әрбір азаматтың ата-аналық жанашырлығын және де азаматтық белсенділігін арттыру барысында біз осы мәселелердің алдын алуымызға толық сенімдеміз, толық үміттеміз деп айтамыз. Енді бұл ең жоғарғы деңгейі ғой, жаңағыдай жетімді жылатпау деген сияқты. Бірақ енді сырттан бала асырап алу өз алдына бөлек әңгіме шығар, бөлек тақырып шығар. Бірақ дегенмен де үйіндегі 2-3 баласына көңіл аудармай отырған ата-аналар жеткілікті ғой бізге. Сондай ата-аналарға ең қарапайым деңгейде қандай кеңес берер едіңіз? Мысалы, жаңағы ең құрғанда психологтар айтады, күніне 30 рет құшақтау керек, күніне 30 минут уақытыңды бөлу керек деп. Ол деген бір секундомерді қойып 30 минут міне отырам деу емес қой, оның да өзінің бір моделі, өзінің бір ережелері бар шығар. Сонымен бөліссеңіз, не істеу керек мысалы? Таңертең және кешке ең құрғанда. Педагог есебінде мына нәрсені айтар едім, иә. Өзім 6 жыл педагогика саласында оқыдым, зерттедім және кейін жұмыс жасадым 4 жыл барысында. Бірақ біз бүгінгі таңда 100 жылдан кейін жаңағы алаш зиялыларының еңбектерін қайта басып шығардық. Еңбектерін қайта басып шығаруда ол Мағжан педагогикасы, Жүсіпбек Аймауытовтың тәрбие жетекшісі және де жаңағы психология кітаптары, Оян қазақ, Ахмет Байтұрсынов, Ел бүгіншіл, Менікі ертең үшін кітаптар. Бұл кітаптар не үшін айтып отырмын? Жаңа сауалыңыз, ата-анаға қандай ақпарат берер едіңіз? Біздің негізгі мақсат ой айту емес, ой ояту. Ойды біздің алаш зиялыларымыз жазып кетті, еңбектерін барлығын шығарып кетті. Бірақ біз соны оқып білімімізді арттырып, бір кітап болсын бала тәрбиесінде оқу. Себебі мен де бірлеске келу барысында педагог болып жүрсем де қолыма Мағжанның педагогикасы деген кезде мен таңғалдым. Баланы құрсақта туылғаннан бастап қалай бағыт-бағдар жасау керек, онымен қалай байланысу керек және де оның таным түйсігін қалай арттыру керек. Осының барлығын Мағжан өзінің еңбегінде жазып өткен. Ал енді түсінбейтін осы тілдегі, осы Мағжанның айтқан ақпараттарын түсінбейтін ата-аналарға біз тараптан бүгінгі да дәріптеу мақсаттары жүргізіледі. Енді оған да бір интерпретация жасау керек қой, өйткені кез келген ата-ана қазір Мағжанның кітабын түпнұсқада оқып түсініп оны бір әрекет ету үшін пайдаланады дей алмаймыз, иә.
бізде енді қоғамдағы азаматтардың да сауаты әртүрлі. Я, бірақ түсінікті тілде жазылған, бірақ педагогикалық тілде сұрайтын болса, мысалға, баланы аналогиялық ойы қалай қалыптасады, баланы түйсігі қалай қалыптасады, зейіні қалай қалыптасады, осы дүниелерді толыққанды біздің түсінікті тілде жазып еткен. Ал енді егер түсінбей дейтін атана болатын болса, бізде Шалба Манашвилінің үш кітабын қазақ тілге ауыстырып, ізгілік педагогикасы, яғни балаға сүйіспеншілікті беру, балаға жаңағындай қарым-қатынасты қалыптастыру, және баладағы кешірім, алғыс айту міндет жаңағындай қасиеттерін қалыптастыру бойынша ақпарат берілген, оны да аударма есебінде жүргізілді. Біздің ата-аналармен де сіздер байланыс жүргізіп, сауалнама өткізесіздер ғой. Ата-ананың ең басты қиындығы неде қазір бала тәрбиелеуде? Қандай шағым айтады олар сіздерге? Біз жаңағындай аптасына 60-тан 70-ке дейін кездесулер жүргіземіз. Және де айына 200-ден 300-ге дейін кездесу жүргіземіз. Сол кездесудің барысында ең көп қойылатын сұрақтардың бірі бала тәрбиесінде жаңағындай бала мен баланың телефонға тәуелділігін қалай алдын аламыз. Және де баламен жыныстық тәрбие бағыты бойынша қалай сөйлесеміз жасөспірімдермен. Және де баланың қызығушылығын қалай анықтаймыз. Осындай сауалдар. Түрлі сауалдар келіп бастайды. Және де баланың тәуелділіктерін қалай алдын аламыз деген секілді. Осы сауалдарды жинау арқылы біз өзіміз тарапымыздан жобаларды ұсынамыз. Биыл таңда 10 жоба іске асып отыр. 3400 адамды қамтитын. Бұл жерлерде зорлық-зомбылық алдын алу, тұрмыстық зорлық-зомбылықтың және де жаңағындай балалардың тәуелділіктерін алдын алу. Және де балалар мен ата-ананың арасындағы қарым-қатынас, мектеп пен ата-ана арасындағы қарым-қатынасын ынтымақтастығын арттыру деген секілді осындай жұмыстарды жүргізу барысында жоба ұйымдастыр келеміз. Және де ол жобаларында барысы жақсы деңгейге көрінеді, және оны Қазақстан деңгейінде біз таратуды алда жоспарлап отырамыз. Жаңағыдай дүние бойынша. Енді өкінішке қарай бізде мынадай мәселе бар, иә. Ата-ана мектепке кеткен баласының тәрбиесін, оқуын, барлығын мұғалімге жүктейді. Мұғалім егер де бір қандай да бір мәселе туындаса, бәріне ата-ананы кінәлайды, иә. Осы жерде жаңағы үш мына қатысушының ортасында бір түсінбеушілік бар сияқты. Бала сонда кімнен алу керек деген мәселе ғой, тәрбиені, білімді бір-біріне сұрады ата-ана және мектеп мұғалімдер. Осы орайда бір келіспеушілікті реттеу, оны бір дұрыс жолға бағыттау миссиясында сіздер атқаратын сияқтысыздар, солай ма? Аха, бізде бүгінгі таңда бір бағытымыз, 10 бағыт, бір бағыты ата-ана мен бала мектеп және бала мектеп ата-ана үштік одағын ынтымақтастығын қалыптастыру. Бұл жерде мына сөзге тоқталғым келеді, абай айтады ғой, ең бірінші адам отбасында тәрбие алады, одан кейін ұстазынан, одан кейін қоғамынан. Яғни ол жерде айтады, бірінен кейін бірі емес, қайсысы жақын болса, содан көбірек тәрбие алады. Яғни ата-анаға да, мектепке де, қоғамында да, барлығында сауаттандыру үшін және де балаға тұлға бола алу үшін біз бүгінгі таңда педагогтерінде педагогикалық біліктіліктерін арттыру жұмыстарын жасап келеміз. Оның нәтижесінде бүгінгі таңда білім басқармасы, білім министрлігі, оқу ағарту министрлігі әрбір мектептерде жаңағыдай ата-аналарды қолдау педагогикалық орталықтарын ашуы бұл бірлестіктің 3 жыл бұрын осы мәселені шығып және де мемлекеттік ұйымдармен ата-аналарды бір алаңға жинап жыл сайын ата-аналар форум ұйымдастырудың нәтижесінде келіп отырған шешім. Бұл біз айта алмаймыз, бүкіл қоғамға бірдей жасай аламыз деп. Яғни біздің негізгі мақсатымыз ой ояту болды. Әрі қарай ой оятылып, әр ата-ана бүгінгі таңда өзінің педагогикалық, психологиялық білім деңгейі төмендегендігін және де оған іздену керек екен, және де қоғамды жақсартқысы келетін осындай 146 мың ата-ананың басын құрастырған площадка жасай алуымыз. Ол үлкен еңбек. Үлкен еңбек. Көп рахмет, Шерхан Мырза, өкінішке қарай бізге берген уақыт аяқталыпты. Бұл енді таусылмайтын тақырып. Біз алдағы уақытта да талқылаймыз, қарастырамыз деп ойлаймын. Құрметті көрермен, назар аударғандарыңыз үшін көптен көп рахмет. Эфирде аман есен жүздесейік.